Кеш арық Астана арнасының көрермендері эфирде әдеттегідей сырласу. Бүгін менің сырласатын қонағым мәжіліс депутаты Гүлнәр Сейтмағанбетова. Гүлнәр ханым, студиямызға қош келдіңіз. Қандай мақсатпен келіп отырсыз? Шынайы сырласамын деген мақсатпен ба? Әлде көп сұхбаттардың бірі ғой әйтеуір. Бұдан да өтерміз деп. Шынайы сырласуға дайынмын. Дайынсыз, иә? Онда бастайық. Депутаттық қызмет сізді қаншалықты өзгертті? Депутаттық қызмет қаншалыққа дегенде енді процентпен айтпай-ақ қояйын, бірақ бірталай мынау мемлекеттік масштабта ойлауға, кейбір мемлекеттік масштабтағы проблемаларды жете түсінуге, жалпы мемлекетшілдікке одан әрі қарай үйретті деп айтуға болады. Өзіңіздің жеке басыңызда өзгерістер болды ма? Жеке басымда бәлендей өзгерістер болған жоқ. Болған жоқ, иә. Сіз бұның алдындағы шақырылымда да болдыңыз, иә, депутат болдыңыз. Одан кейін енді мәжіліс тарады, қайтадан жасақталды құрам. Оған да өттіңіз. Оның себебі неде? Енді бұған бір сөзбен жауап қайтару қиын. Бірақ мен өзімнің принципім қай жұмыста болмайын, ол төменгі қызмет болсын, жоғарғы қызмет болсын, сол қызметте өзімнің бар энергиямды, күшімді салып қызмет етуге осы уақытқа шейін жұмыстанып келемін. Енді 4-ші шақырылымда да мен бір өте соны депутаттардың алды, күшті депутат болдым деп айтпаймын, бірақ қолымнан келгенше сол өзімнің сайланған елімнен, жалпы мынау партиямның адал қызмет еттім деп өзім ойлаймын. Бұл жол енді партиялық тізіммен өттік қой. Партияның бағалауы бар, екінші жақтан облыстың басшылықтарымен келісімі бас шығар, қалай болғанда да осындай тағы да сенім көрсетілді. Негізі барлық қалаулылар айтады, кезінде болған экс-депутаттар, Бекболат Тілеухан, Ирагерей Киевтерде қаншама күрделі үлкен ұлттық мәселелерді көтерді. Бірақ олар бұл құрамда ілінбей қалды, бұл құрамда жоқ. Сіздер де көтердіңіздер сондай мәселелерді, бірақ сіздер барсыздар. Сондықтан мен осындай сұрақ қойып отырмын да. Бұның себебі неде деп? Жалпы депутаттық мандат сатылмай ма? Жоқ. Сатылмайды, жоқ. Бірақ халық арасында осындай пікір бар. Депутаттық мандат сатылады, жоғары жақта қызметтер сатылады, қанша тұрады екен құны, кімнің ақшасы көп, сол өтеді. Мен ондай естіген жоқ. Мен өзім депутаттық мандатқа өту үшін осы екі шақырылымда да ешкімге бір тиын да берген жоқпын. Бірінші рет қалай өттіңіз сіз? Бірінші ретте облыстық партия ұйымынан ұсынды. 5 адамның ішінен 3 адамға өтіп кеттім. Мен онда даже өтем деп те ойлаған жоқпын. Сонда Ақтау облысы әкімінің орынбасары болдым. Маңғыстау облысы әкімдігінің орынбасары болдым. Әлеуметтік жағымен айналысып отқан. Енді осындай сенім көрсетілді. Осы жаққа келдік. Жүрексіне, жүрексіне, бұда қандай қолымыздан келе ме, келмей ме деп. Жалпы қай уақытта да қай жұмыста болсын, бұл жүрексіну, жаңағыдай қаймығу ол жақсы қасиет деп мен өзім ойлаймын. Себебі мен бәрін білем деп келмеуім керек. Себебі сен білгеніңнен білмегенің көп, оққаннан оқымағаның көп. Өмір деген өзі үлкен мектеп. Сондықтан мен депутаттық мандат сатылады деген сөзге өз басым, мысалы, қарсымын. Оны білмеймін даже, ондай фактын да білмеймін. Сондықтан айта алмаймын. Халық қалаулысы ретінде өзіңіз көздеген мүддені, мақсатты, бір белгілі бір өзекті мәселелерді көтеріп, керек кезінде өткізіп жүрсіз бе? Әлде барлығы айтылады, жылы жабылып қалады ма? Қанша мәселені шештіңіз осы уақытқа дейін? Енді 4-ші шақырылымда біз енді 4,5 жылдай болдық қой. Енді 5-ші шақырылымның тек қана бірінші сессиясы өтті, 5-ші шақырылым жөнінде айтпай-ақ қояйық. 4-ші шақырылымда да енді өзім қолға алған 100% деп айта алмаймын, но 50%-ын мысалы өзім шешуге жұмыстандым, кейбіреуі шешілді де. Енді ол көбіне аймақтық проблемаға байланысты, кейбір жерде жаңағы бір үлкен туберкулезбен ауыратын бір санаторияны жабу жөнінде мәселе қойған, себебі ғимараты өте жаңағы типтік емес, ауруды әрі қарай таратып жатыр деп сол мәселені қоймастан жүріп, барлық жерге айтып, денсаулық сақтау министрлігіне айтып, дөңгелек столдарда сынап, соны жапқызуға қол тигіздім. Көптеген әлеуметтік нысандарды салу жөнінде ұсыныс болды. Оны шеш, мынау бюджеттің кезінде оны шешуге
жұмыстандым, шештік те. Кейбір елді мекендерде, мысалы, ауыз суға қымбат екен, субсидия бөлу жөнінде мәселе қойды. Оны да, мысалы, қолымыздан келгенше шештік. Қазір енді 5-6 елді мекен сол жаңа игілікті істі нәтижесін көріп отыр. Мынау Құрманғазы бабамызға ескерткіш салу керек деп ұсыныс бердік мынау тиісті органдарға. Соның ұсыныс жалпы жаңағы дұрыс, біз алдағы уақытта жұмыстанатын боламыз деп жауап алдық. Бүгінгі кезде енді Құрманғазы бабамыздың ескерткіші біздің астанамызда үлкен сән салтанатымен тұр. Енді оның бәрін бір жерде түгел тізбектеп айта берсек, ол қызғылықсыз да болуы мүмкін біздің көрермендерге. Бірақ негізі осы депутаттар не істеп отыр, не қарап отыр, қандай жұмыстан атқарып отыр? Бұл жеке мәселеден гөрі, мысалы, өзім депутаттық қызметімде қай уақытта болса да ауыз толтырып айтатын бір екі мәселем бар. Ол, мысалы, біреуі мен өткен шақырымда халық денсаулығы және денсаулық сақтау кодексін жүргіздім. Сол кодекстің аясында біз мынау талдау жасап қараған кезде елімізде темекі шегушілердің саны көп екен. Қанша екен? Пайыздық өлшемі бар. Пайыздық өлшемі ол уақытта енді кіреті 20%, одан да көп болды. Енді мына қыздардың арасында бір бөлек, ерлердің арасында бөлек. Әсіресе мына өкпе рагымен ауыратын адамдардың басқа рактардың ішінде ең бірінші орында тұрғаны бізді мысалы қатты қынжылтты. Себебі ол тікелей темекіге, шылым шегуге байланысты. Соны үлкен жұмыстанып жүріп, сол кодекстің аясында біз мынау қоғамдық орындарда темекі шегуді тоқтату, не болмаса темекіге мынау рекламаны тоқтату, тағы да басқа мынау сыртына жазу, оның зияны, тағы да басқа, соны қол жеткіздік. Бұл өте оңай болған жоқ, себебі білесіз, темекі шығаратын компаниялардың үлкен мүдделілік танытып лобби жасайтын. Өкінішке орай біздің кейбір әріптестеріміздің арасында сондай мәселені ары қарай жүргізіп отыратын адамдар бар. Одан кейін тағы осы темекі өнімдерінің сыртына жаңағы пиктограмма деген бар. Жаңағы аурулардың түрін көрсетіп қою жаңағы адамға. Жазудан көрі, мысалы, біз жазып қойдық, моноксид бар, ацетон бар, аммиак бар, жаңағы улы заттар бар деп. Одан көрі жаңағы көзімен көріп тұрса, өкпе рагының, немесе шіріп атқан жаңа адамның денесінің, ол әлдеқайда тиімді болатын, мына бүкіл дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мамандары, эксперттері айтқан. Соған сәйкес соны да өткен осы 4-ші шақырымда үлкен күшпен біз пиктограмманы 2010 жылдың қаңтарынан бастап өткізетіндей қылып нормалар алдық. Одан басқа енді біз көбіне әлеуметтік сала болғаннан кейін осындай бір әлеуметтік бір халыққа қалай болғанда мынау денсаулығына зиян тигізбейтін, не болмаса халықтың өмір жасын ұзартатын сондай мәселелермен түбегейлі айналысып жүрміз. Кедергі жасама, бұл менің бизнесім, бұл менің табысым, я болмаса деп бір мүдделі адамдар, мүдделі топтардың бір мүшелері телефон шалып бір қой деген сөздер айтпады ма? Енді жаңа ең бірінші темекінің несіне алған кезде ондай звоноктар болды. Бірақ артынан түсінген болу керек, себебі біздің сатылмайтынымызды, біздің ондай жаңағы тек бір ауыз сөзге көнбейтінімізді, не болмаса басқаға көнбейтінімізді, принципіміз бар екенін түсінген болу керек. Содан кейін бізге ондай мәселемен телефон соғуды, не болмаса келуді, кездесуді қойды. Бірақ сіздердің бір жұмыстарыңызға байланысты енді жаңағыдай өмірлеріңізге бір қауіп төндіретін жағдайлар бола ма? Пока ондай кездескен жоқ, ондай бола қойған жоқ. Енді құдай сақтасын, ондайға дейін бармайтын шығар деп ойлаймын. Себебі басқа жолмен де өздерінің проблемасын шешеді деп ойлаймын. Сіз жұмыстардың барлығын өзіңіз істейсіз бе, әлде көмекшілеріңіз бар ма? Енді әрбір депутатта бір көмекші бар. Бірақ негізгі мынау мақаланы, депутаттық сауалымды мен өзім жазам. Нешеден нешеге дейін жұмыс жасайсыз? Енді 9-да жұмысқа келеміз, кейде 8:30-да келеміз. Жалпы кешігіп жүретін адамсыз ба, әлде нағыз қазақсыз ба, әлде тәртіпке үйреніп қалған адамсыз? Мен өте уақытында жүремін, ерте келемін даже кейде. Ол енді өзімнің бір бойыма біткен қасиет, және кеш қалған адамдарды ұнатпаймын. Бұрыннан бері солай? Бұрыннан бері солай. Біріміздің біріміз уақытымызды сыйлауымыз керек деп ойлаймын. Уақыт жоқ деген сылтауды жиі айтасыз ба сіз? Негізі уақыт жоқ деген болмайды ондай түсінік дейді. Уақытты адам өзі
жұмсай білу керек, ұқсата білу керек дейді. А қазір бізде жұмыс басты адамдардың барлығы, өнер адамдары қай-қайсынан сұрасын, тіпті үйде отырған апайлардан сұрасын, уақытым жоқ дейді. Енді негізге керек жұмыстарға қалай болғанда уақыт тауға тырысу керек, уақыт тауға болады. Журналистермен қарым-қатынасын жақсы, е? Жақсы. Кей журналистер менің әріптестерім ренжіп жатады. Қай депутатқа хабарлассаң да көмекшілер көтереді, қолдары бос емес дейді. Бір бітпейтін оларда бір кездесулері дейді, жұмыс топтары дейді. Сіз қаншалықты осындай қол жетпейтін халық қалаулысысыз? Мен шама келсе журналистердің бәрімен де сөйлесіп, сыйласып тұруға тырысамын. Ал өзіңізге келіп жатқан халықты қабылдай аласыз ба? Қабылдаймын. Мынау мәжілісте жүрген нәзік жандылар қазір Құдайға шүкір көп, иә? 26 ма бүгінде? Осы нәзік жандылардың арасынан министрлердің шыққанын да білеміз, шығатынын да білеміз. Бірақ арасынан премьер-министр, президент шығуы мүмкін бе? Жалпы былай теориясын алған кезде мүмкін. Себебі әйел адамдарда, ер адамдарға жалпы жұмыс жасау қабілеті, мемлекетшілдігі артық болмаса кем емес. Кейбір біз мемлекетімізде мынау жұмыс жасап жүрген, әсіресе мынау мемлекеттік сатып алуда көптеген жаңағы жемқорлыққа байланысты бүгінгі кезде кемшіліктер көп қой. Біз кейде өзіміз айтып қоямыз, әттеген ай деп. Сол жерге бір әйелді қойса мүмкін басқаша болар ма еді деп. Әйел отырса не болады? Әйел қалай болғанда да әйелдің жаңағы мынау отбасын сақтау жаңағы нелері қабілеттері ең бірінші кезекте мынау жоспарлау, өзінің қаражатын жоспарлау, тағы да басқа. Сосын мемлекетшілдігі мен өте жоғары болады деп өзім ойлаймын. Мен өзім көзқарасым осылай, мүмкін қателесетін шығармын. Сондықтан ол теория жүзінде мүмкін. Ал бірақ енді менталитетімізге сәйкес, кейбір жағдайға байланысты білмеймін, анық айта алмаймын. Сіз мен мысалы депутаттық қызметтен кейін министр бол деп ұсыныс жасаса, барасыз ба? Жоқ, бара алмаймын. Неге? Біріншіден менің жасым келіп қалды. Екіншіден енді министрлік портфельді алып жүру өте қиын жұмыс деп ойлаймын. Мен өте депутаттың да жұмысы қиын. Депутаттың жұмысы да қиын дегенмен үйреншікті дейсіз ғой. Үйреншікті болғаны енді депутаттық жұмыс қиын болғанмен де бір бағытта атқарып келе жатырмыз ғой. Мен өзімнің кемшілігімді де білемін, жетістігімді де білемін, сондықтан өзімнің қабілетімді екшей-текшей отырып, бүгінгі таңда министрлік портфельге баруға дайын емеспін деп өзім ойлаймын. Жұрт не дейді деген сөзге мән бересіз бе? Жұрт не дейді екен, осы мен туралы ел не дейді екен деп қорқып жүретін? Көп мән бермеймін. Мен өзім ешкімге әңгіме айтпаймын, ешкімге өсек айтпаймын, өзім жұмысымды білемін. Мүмкін емес. Айтса айтатын шығар, енді жұрттың бәрін аузына. Сіз өзіңіз мүмкін өсек айтпайсыз ба? Өсек айтуы қақпақ қою мүмкін емес қой жұрттың бәрін аузына. Не айтуы мүмкін сіз туралы деп ойлайсыз? Білмеймін. Естіп қалған? Білмеймін. Құлағын шалмауы мүмкін емес? Білмеймін. Мүлдем естіген жоқсыз? Деп оны жаңағы не айту мүмкін екен? Мүлдем мынау шалыс баспау мүмкін емес қой? Мүмкін емес. Мүмкін емес. Мен идеальны, мысалы ол не айту мүмкін екен, мен жөнінде не айтып жатыр екен деп әркімнен сұрап бүйтіп көрмеппін. Жоқ, негізі адам өзінің шалыс басқан жерін, қателескен жерін бір осы не сөзге іліксем осы жерден ілігерім ау деген жерін бәрібір біледі, бағамдай. Ол жағынан ешқандай. Енді бұл жұмыс бағытында мүмкін жаңағы қалай болғанда да сенің жұмысыңа жұрттың бәрін көңілі толмауы да мүмкін. Да? Депутаттардың бәрі бірдей мысалы. Ой, мынау депутат сауал жасады, соның несін айтады, мысалы мынадай басқаша да айтуға болады ғой. Или бұл жаңағы бір аймақтық проблема ғой. Не болмаса бұны айтпаса да болады ғой деген сияқты күңкіл-сүңкіл болуы мүмкін. Не болмаса жаңағы орысша сөйлемейді деуі мүмкін мысалы. Сіз орысша сөйлемейсіз? Мен өзімнің принципім бар. Бірақ сіз орысшаға жетіксіз. Орысшаға жетік болмағанмен сөйлеймін, бірақ орысша сөйлемеймін. Шама келсе қазақша сөйлеймін. Тағы қандай тілдерді білесіз? Ағылшын тілін тек былай словарьты немен неғыламын? Сөздікпен. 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 Аздап қатысып жүрміз, басқа тіл білмеймін. Бір ынтығып, бір бізде мен білем біраз халық қалауларын француз тілін біледі, итальян тілін, өйткені ол сол елде сол тілде ән айтатын әншілерді жақсы көреді, сүйіп тыңдайды. Сізде ондай
Енді біздің өкінші көрай біздің заманымызда сондай бүгінгідей мүмкіншілік болған кезде шынында да сол тілдерді білуге ұмтылып жаңағы біліп алуға болатын еді. Енді біздің кезімізде өзіңіз білесіз, енді біз жаңа шет тілі тіпті біздің өскен мектебімде оқытылғанда жоқ. Орыс тілі мен қазақ тілі. Қазақ мектебін оқып алып, біз мысалы техникалық жоғары оқу орнына түстік, бірде бір ауызша орысша білместен. Соны мысалы бітіріп шықтық. Жақсы оқушы болдыңыз ба сіз мектепте? Жақсы оқушы болдым. Студент қандай? Студент... Орташа? Жүйенде өте бесте емес, бірақ орташадан жоғары. 4-5 оқыдым. Сіз жаңағы орысшадан қиналғандықтан бола балаңызды алғашында балабақшаға орыс тіліне бердіңіз, иә? Қазір балаңыздың қазақшасы қалай? Қазақ мектебінде оқиды ғой. Қазақ тілі лицейінде оқиды. Қазақша жақсы. Енді ол мектептің бір жақсылығы, енді олар 4 тілді емін-еркін біліп шығады. Неге бейім ұлыңыз? Болашақта кім боламын дейді? Ұлым енді физика жағына бейім, енді бір инженерлік мамандық алу керек шығар деп өзім айтып қоямын. Бірақ жалпы өзі тарихи нелермен көп жақсы көреді, тарихи романдарды көп оқиды. Бүкіл Францияның, Қазақтың, Рим империясының барлығын тарихына байланысты кітаптарды, әдеби шығармаларын бәрін іздеп жүріп оқиды. Жатқа білеттеуге бола. Енді қазір 10-шы сыныпта мамандық таңдайтын кезі келді. Әлі бір белгілі бір неге тоқтаған жоқ, бірақ физика мамандығын таңдаймын деп айтып жүр. Биік мінберлерден лауазымды тұлғалардың жақын туыстарының карьерасына қатысты мәліметтер базасын құру туралы үлкен ұсыныстар жасалды, иә? Осы ұсыныс жүзеге асқанын қалайсыз ба сіз? Сіздің туыстарыңыз қайда отыр? Егер жаңағыдай үлкен база болатын болса, керемет бір қызметтерді басқарып отырған жандардың арасында сіздің туыстарыңыз, жақындарыңыз отыруы мүмкін бе? Бар ма қазір отырғандары? Мен өзім қай жұмыста болсын, не інімді, не сіңлімді, мысалы, белгілі қызметке ұсынып көрмеппін. Бірақ енді біздің әкешімізге мыңда бір рахмет, мүмкін ар жағында біздің геніміз шығар, балдардың бәрі де өте жақсы оқыды, 5-ке, 4-ке, бәрі де жоғары оқу орнын бітірді, өздерінің мамандықтарын алды, өздері әрқайсысы әр салада табысты жұмыс жасап жатыр. Қанша сіздер отбасында? Біз 8 баламыз. 8-сіздер, бәрі аяқтанған, иә? Бәрі аяқтанған. Астанада тұратындары бар ма? Жоқ. Қазір сіз неге өмір сүресіз? Депутаттық жалақысынан басқа. Депутаттық жалақысыға өмір сүрем. Жете ме? Жетеді. Жетпейді деді ғой сіздің әріптестеріңіз. Жеткенше жетеді ғой, енді оны қалай. Мен енді жетпейді болғанда ол жаңағы мынадай алсам деп үлкен-үлкен жаңағыдай заттар алғың келсең әрине жетпейді. А біз енді қазір қызметтік пәтерде тұрып жатырмыз. Өзіміздің күйінімізге, тамағымызға жетеді. Қаланың шетінен үй салып бастаған жоқсыз? Жоқ. Неге? Әлде сіз уақытша астаналықпын деп жүрсіз? Ақшам жоқ. Уақытша астаналықпын деп жүрген адамдар да бар шығар. Мен енді болашақты білмеймін ғой, болашақты болжау қиын. Бірақ енді жаңағы үйімде балам мектеп бітірейін деп жатыр. Сосын келесі, мысалы, зейнетке шыққаннан кейін, мүмкін сол балам қай жақта болса, сол жақта болатын шығармын. Балаңыз шетелге баратын шығар оқуға? Ну, шетелге мектеп бітірген бойда жіберу дұрыс емес деп өзім ойлаймын. Сіз зейнет жасын, әйелдердің зейнет жасын ұзартуға байланысты ұсыныс жасалған кезде қарсы шыққандардың бірісіз, иә? Неліктен қарсы шықтыңыз, неге қолдай салмасқа? Енді бұл мәселеге... Әлде өзіңізді ойладыңыз ба, таяп қалғаннан кейін? Жоқ, өзімді ойлаған жоқпын. Енді бұл бізге көптеген хаттар келіп жатыр. Жақында ғана осы комитеттің төрайымы Дариға Назарбаеваның атына келген бір топ Атырау қаласының елді мекенінен, қаласынан, тағы да аудандарынан 50-ге жуық адам қол қойған хаттар келді. Оның алдында халықпен кездескенде де кездесуде де айтылып жатыр. Халықтың басым көпшілігі бұған қарсы. Енді оны жасыратын ештеңесі жоқ. Енді біздің бүгінгі таңда мынау кейбір мамандық түрлері бар. Мұғалімдік бар, дәрігерлік бар, не болмаса ауыр жұмыс түрлері бар. Темір жолда жасайтын, не болмаса мынау әртүрлі мұнай мекемесінде жасайтын да. Сол әйел адамдардың енді 63-ке дейін қызмет жасағаны оның физиологиялық өзінің ерекшеліктеріне байланысты. Мына өмірге бала келіп, оны тәрбиелеп, не болмаса кейбір
бір жаңағы ұшуы көп айқай жұмыстарда жасап жүрген мұғалімдер мысалы, ол 63-ке дейін жұмыс жасау өте қиын деп есептеймін. Сондықтан біз қарсы, енді әлі күнге дейін бұл мәселе негізі заңдық түрде келген жоқ, бірақ енді парламент ішінде дөңгелек столдарда жұмыс жасау үшін жұмыс топтарында былай сұрақ жауап ретінде біздер талқыладық, біз өзіміздің қарсы екенімізді бүгінгі таңда айттық, бірақ мәселе қойылып жатса, егер жаңағыдай болып, кейбір енді оның қандай бізге негіздеме алып келеді, қандай жаңағы дәлелдеме келеді, оны енді қарауымыз керек, қалай болғанда да ең нағыз болмай жатса, біз әйелге таңдау құқығын беруіміз керек. Жасайым деді ма, 63-ке дейін жасасын, бірақ бюджеттен зейнетақысын алмай-ақ, айлығын алып жасасын. Жасағысы келмеді, 58-інде шықсын, зейнетақысын алсын. Жаңа комитетке, қазір сіздерде төраға Дариға Назарбаева келді. Ол кісі келгелі бері өзгерістер болды ма? Бүгісі келгеннен бері бізде жұмыс өте көбейді. Біріншіден арыз шағым қаттар өте көп келіп атқан. Соны енді әрбір аймаққа байланысты, неге байланысты, біз соны дайындауға, неғылуға қатысамыз. Одан басқа енді өздеріңіз байқап атсыздар, біздің әлеуметтік мәдени даму комитет соңғы кезде әлеуметтік саладағы көптеген қордаланып қалған мәселелерді комитетке сол министрліктерді шақырып, көтеріп, оны талап қойып, сол бағытта жұмыстанып жатыр. 26 нәзік жанды, бір-бірлеріңізбен тату тәтті, достардай, сырластардай араласасыздар ма, әлде әріптес ретінде амандық саулық жұмыс барысымен тек қана? Енді жалпы біздің мына депутаттық қызметті жұрттың көпшілігі ойлайды, бұл тек парламентке келгеннен кейін бұлар тек бірімен бірі жаңағыдай араласып, сондай шай ішіп, солай жүреді деп. На самом деле жұмысқа келгеннен кейін уақыт жоқ. Бірақ дегенмен де сіздердің ал былай кездескен кезде түскі астың кезінде біз бәрімізде татуымыз, бірімізге біріміз амандасып, жаңағыдай бәріміз бір столдың басында, бір үлкен стол бар, соның басында қыздар болып отырып бөлек тамақ ішеміз. Ауызбіршілік. Кейбір әріптестерім бар, өте жақсы сырласпыз. Оның кімдермен доссыз? Менің қасымда Гүлмира Истайбековна, Исимбаева бар, Майра Арапна, Айсина бар, Ферхо бар, Светлана Ивановна. Біз бәріміз өте жақсы бұрынғы шақырымнан бері келе жатырмыз, өте жақсы араласамыз, өте жақсы біріміздің жанұямызда болып атқан проблема, жетістік, оның бәрімен бөлісіп, тілектес болып отырамыз. Боямасыз сырларыңызды айта алатын достарыңыз бар ма? Бар деп айтуға болады. Қанша досыңыз бар? Енің мен екі досым бар. Бұл екеуі де Мәскеуде партшколда бірге оқыған достарым. Өзіңізді жалпы өмірде жолы болған адам санайсыз ба? Иә. Ештеңеден ұтылған жоқсыз ба? Ұтылған жерім бар шығар, бірақ енді салыстырмалы түрде мен жолым болған адам деп ойлаймын. Мансапта қызметте жолы болған тасы өрге домалаған жандардың жеке өмірде жолдары бола бермейді дейді. Жеке өмірде мүмкін әттеген айлар бар шығар. Әттеген айлар бар шығар ма, бар ма? Бар. Бар, иә? Сіз қазір қоғамда кім көп, жалғыз басты ана көп деп айтады, иә? Сол жалғыз басты аналардың бірісісіз, иә? Мысалы, осы уақытқа дейін бір енді осы менің өмірлік жарым болады, осы менің махаббатым болады деп бір таңдау болған жоқ па сіздің алдыңыз? Енді қалай деп айтамын? Махаббат жас өлшемейді дейді, жаспен өлшемейді. Енді жас кезде мүмкін болған шығар, бірақ шығар десеңіз. Болды? Болды жас кезде. Оның енді әртүрлі жағдайлар болады ғой, енді ол бәрібір де сенің қолыңдағыдай болмайды. Әртүрлі себептерге байланысты, мысалы, болмай қалды. Одан кейін қызмет жасап кеттік. Мен қалайда соның соңына түскен жоқпын. Енді мүмкін бұл біздің сол кеңес қоғамындағы, әсіресе біздің қазақ қоғамындағы қыздарды тәрбиелеудегі кейбір мысалы жаңағы тыйымдардың көп болуына байланысты болуы да мүмкін деп ойлаймын. Мысалы, айтты ғой кезінде, жоғарғы оқу орнына оқуың керек,
оқығаннан кейін дипломыңды алып елге келуің керек. Біз ол уақытта әкешеге көп қарайтынбыз. Әкешенің көңіліне қайта, менің әкешем, мен жаңағы папамыз өте қатаң болған жоқ. Мамамызда ондай қатты жаңағы адам болған жоқ. Қай саланың мамандары болды олар? Мен шешем кәдімгі үй жұмысындағы адам болды. Әкеміз есепші бухгалтер болды. Ол соңғы кезінде жаңа фермамен келушілік сапқозда жасады, сондай болды. Сонда сол кісілерді жеткіземіз, сол кісілердің көңілін табамыз. Енді сол кісілерге біз мысалы білім берді, тәрбиеледі, университетте жүргенде қалай болған кезде жақсы оқуымыз керек, әкешеміздің жерге қаратпауымыз керек. Содан кейін дипломымызбен елге келуіміз керек. Ол уақытта вообще жоғары оқуына түсудің өзі қиын. Мысалы, ата-анаға қандай мақтаныш, мысалы, қызы жоғары оқуына түсті, баласы не болмаса де. Сол келіп, соны тойлатып, келгеннен кейін қызым диплом алып келді деп тұрып, сондай, одан кейін қызмет кетті. Сондай мүмкін жаңағы уақыттың өтіп кеткенін байқамағанда болуымыз мүмкін деп өзім ойлаймын. А бірақ кейін кезде мен шынын айтқанда ондай мақсатта қойған жоқпын. Жалғыздықтан қорықпайсыз ба? Жалғыздық Құдайға ғана жарасады деп айтады. Уақыт көрсетеді ғой. Бірақ әзірге. Әзірге. Сіз мен ондай қызметтен қолыңыз тимейтін шығар. Жұмыс. Бірақ дегенмен де мысалы жексенбі демалыс күндері бар. Менің тумаластарым бар, балам бар, енді жан-жағым бар, сондықтан Құдайға шүкір. Ондай жаңағы тек жалғыз отырмын деп айта алмаймын. Құдай жалғыздықтан сақтасын. Бірақ көңілдің жалғыздығы болады деді ол. Көңілдің жалғыздығы ол өзіңе де байланысты деп ойлаймын. Мысалы, мен көңілдің жалғыздығы деп қалайда құлазып, сол тек жаңағы біреу керек деп үйтіп іздеп жүрген адам емеспін. Сен өміріңді қалай өткізесің енді? Мысалы, кітап оқуың керек, киноға барасың, андай-мындай балаңмен сырласасың, тумаластарың бар, достарың бар дегендей. Сондықтан жоқ, мен бір таяуда бір кісінің сөзін оқып едім. Жаман болса да қасында бір шалым болғанға не жетсін. Шіркін ай, сол кезде ойламаппыз ғой. Иә, мүмкін осы. Енді мен бүгінгі таңда дәл жаңағы айтқандай жағдайда емеспін өзім, енді ондай көп маған бәрібір. А бірақ мүмкін жаңа сенің айтып отырғаның дұрыс, өзіңе сай жаңағыдай әңгімелесетін, сырыңды бөлісетін сондай адам мүмкін кездеспеген шығар. Егер кездессе, мүмкін басқаша болады. Байқамаған боларсың. Мүмкін байқамаған болармын. Ал бүгінгі кез келген адаммен қалайда қосылу керек деп, оны қосуды мен мақсат, өмір сүруді мақсат етпедім. Жалпы сіз Пушкиннің сөзімен келісесіз бе? Бақыт жоқ, бірақ тыныштық бар деген. Еркіндік бар. Адам қалай бақытты болуға болады? Қай кезде бақыттымын деп айтамыз, бірақ қай кезде шынымен де? Бақыт дегеннің өзі ол бір константы емес қой. Бір кезде бақытты болып атсаң, келесі жолы басқаша жағдай болып жатады. Сондықтан өзімен келісуге де болады. Тыныштық болса, жаңағы еркіндік болса, оның өзі бақыт. Сен өмірің үйіңде, жанұяңда тыныштық, өзің еркінсің, не істеп не қоямын демейсің. Істеген өзіңе ұнағанда сен істейсің, ода бақыт. Ал сіз қазір, мысалы, уақытыңызды қалай өткізесіз? Немен айналысасыз? Менің жалпы уақытым көп болмайды жұмыста, қызметте. Сосын, одан жалпы мен депутаттық жұмыс, мысалы, 6-дан, таңертең 9-дан 6-ға дейін де болмайды. Кейде біз енді одан кейін де кейбір шараларға барып жатамыз. Кейде жаңа үлкен аймақтардан жаңағы концерттер келіп жатады. Не болмаса жаңағы мынадай белгілі бір қоғам қайраткерінің бір мерейтойы болып жатады. Не болмаса бір кездесу жаңағыдай сайлаушылар келіп жатады, мынадай жерге кездесу керек деп. Сондайға барамыз. Қонаққа көп барасыз ба? Қонаққа өте көп бармаймын, шақырған жерге барамын тек қана. Шақырған жерден қалмайсыз? Шақырған жерден сыйлайтын жерден қалмаймын. Таңдап барасыз? Жоқ, таңдамаймын, шақырған жерге барып қалмаймын. Енді сонда сіз ұлыңызбен бірге, мысалы туған туыс жаңағы достарыңызбен бірге, әріптестеріңізбен бірге, жалпы мынау бізде қаланың сыртына шығып кететін, фитнеспен айналысатын, тағы да басқа мысалы клубтар бар, жеке-жеке түрлі, я болмаса шопинг жасайтын қанымдарымыз бар. Сіз мысалы қалай демалғанды ұнатасыз уақытыңыз жетпеген күннің өзінде, қолыңыз қалт еткен кезде? Қолым қалт еткенде мен баламмен бірге екеуміз киноға барамыз, жасыратын жоқ. Концерттерге барамыз, кітапханаға барамыз. Енді шопингті ол жақсы көрмейді, мен өзім қажет уақытта ғана дүкенге барам. А қажет емес болған кезде жаппай тек дүкен кезіп ондай нем жоқ. Киімдеріңізді қайдан аласыз? Арнайы
дизайнерлерге тапсырасыз ба? Жок, мен бир эки осы бутиктер бар, магазин. Сол жерден алам. Сиз имиджингизбен айналысатын адамдар барбы? Жок, ондай жок, өзүм. Кайсысы унайт көңүлүңүзгө жакын? Кайсыма унайт, кайсы жарасат, сону алам, барам да. Сиздин алсыздыгыңыз неде? Неден баш тарта алмайсыз? Нени көрсө, мисалы, болот го бирөөлөр темир тулпарларга катты кызыгат, асау асыл тукумду жылкыларга катты кызыгат. Я болмаса шет элге жий чыкпаса көңүл көншмейтиндер бар. Гаухар тасты бир буюмдар алмаса, жанагыдай өзү каалаган субаны кимесе көңүл көншмейтиндер бар, орнуна түшпейтиндер бар. Мисалы, сиз неден баш тарта алмайсыз? Мен өйтүп ессиз өйтүп кызыгып кете алмайм. Себеби өзүмдүн казыржык жагдайымды билем. Өзім шамамды білем, сондықтан өйтіп-өйтіп соңына түспеймін. Ақылға жеңдірім, ең бірінші кезекте не тұрмаған қазір, не алуым керек, соған байланысты. Өйтіп Гаухармен ненің соңына да түспеймін, басқа да болмаймын. Мысалы, бейіл мен шетелге дем алған жоқ, алдыңғы жылы жасыратын жоқ, шетелге барып дем алдым. Онда просто ұлыма Европаны көрсеткім келді, кейбір Европаның мен тарихқа байланысты жаңағы. Соны көрсетіп араладық. Бұл Ақтауда өзімнің жұмыстарыммен жүрдім, халықпен кездестім, сонан кейін Ақтауда болдым. Дем алған жоқ мен шерге де. Меншігіңізде не бар? Қарапайым өмір сүрем деп айтып отырсыз, бірақ меншігіңізде не бар сіздің? Меншігімде Ақтауда үйім бар. Ұшақта? Ұшақта іштегім жоқ. Көлігіңіз бар ма? Көлігім жоқ. Бизнес ашсам болашақтың еншісіндегі дүниелер балам үшін қалсын. Жалпы әрине бизнес ашқанды былай ойлап қоямын, бірақ оның бизнес ашу үшін де қаражат керек. Мысалы, нені армандайсыз? Бизнес ашу үшін де қай салаға құйғыңыз келеді? Бизнес ашу үшін де айтып отырмын ғой, шет жоқ қаражатың керек құятын. Ондай қаражат жоқ. Не болмаса жаңағы бір қолы бос уақытың керек, сен сонымен айналысып жүретін. Оған да бүгінгі таңда уақыт жоқ. Сондықтан болашақта көрсетеді, егер болашақта... Неге құясыз ақсал? Бар делік қаражат сізде. Сізге көмектесетін жандар табыла қалды делік. Нені асықыңыз келеді? Маған көмектесетін жан болса, үлкен кітап дүкенін ашар едім. Оның ішінде қазақ кітаптарын көптеп сататын Астана қаласында. Қазір бүгінгі таңда қай магазинге дүкенге барсаң да Ресейдің түрлі-түрлі кітаптары толып тұрған, бізде бір қазақша кітап табылмайсыз. Бұл мәселе үлкен мәселе, иә, өзекті мәселе бұл. Иә. Сіздің бір тағы хоббиіңіз бар. Сіз кигіз үйдің ішіндегі бау, басқұр дегендердің барлығын, сосын кигіз басы, сырмақ тоқу барлығын сіз жасай алады екенсіз. Қолыңыздан келеді екен. Қолымнан келеді. Қазір енді қызметте сіз ұмытып қалған жоқсыз ба? Ұмытқан жоқпын деп ойлаймын. Қазір қайтадан берсе тоқуға жаңағы істеуге болады. Кім үйретіп еді бұны? Қай жасыңызда үйреніп едіңіз? Енді мұны енді дәстүр дейді ғой, енді дәстүр. Біз ауылда өстік, ауылда шешеміздің тәрбиесі, сол ауылда мынау киіз үй тігілетін, жаз болса, жазда енді Маңғыстаудың табиғатын білесіз, өте ыссы климат. Сондықтан әрбір үй киіз үй тігіп, жаздың кезінде киіз үйде ұйықтап, киіз үйде тамақ ішіп, сондай жаңағы бір қалыптасқан жағдай болды. Енді өкінішке орай соңғы кезде мынау үлкен адамдардың дүниеден өтуіне байланысты жастардың көп киіз үй тікпейтіні байқалады. Сонда енді сол киіз үйдің үшін сәндеу, әдемілеу, әсіресе қызы бар адамдардың үйіне жаңағы сын, үйінде 2-3 қызы бар, бойжетіп қалған ана киіз үйінің ішінде не бауы басқыр келіспеген деп айтады, мысалы халықта да сондай бағытта шығады. Жалпы шешеміз бізді еңбек етуге өте жақсы тәрбиеледі. Кішкентай болғанда енді өте жас кезімізден еңбекке салған жоқ, бірақ енді 7-8 сыныптарға келгенде селтеңдеп босқа далада ойнағанша іс істеңдер деп сондай жаңағы бау басқырды әуелі кішкентайынан құрады, жіңішке сондай әлін келетін. Содан кейін кішкене жалпақтау үлкендеуінен құрып қояды. Сондай нелерді істеуге бізді үйретті. Мысалы жаңа бизнесті не істеуге болады дедің, мысалы дәл сондай... Дәл, мен ойлағам сіз осы қамын. Жоқ, оны енді ойыма совайда келе қоймады, мысалы сондайды мысалы ашар едім, егер жаңағы үлкен көп қаражатым болса. Денсаулық кодексін керемет қып жасадыңыздар, е? Е. Ал сіз өз денсаулығыңызды қалай күтесіз? Өз денсаулығым енді мен кішкене жаяу жүретін едім. Осы соңғы неде бір денсаулықта ақаулар бар деді, енді алдағы уақытта мынадай фитнестерге тренажер сондай бір
бассейндерге баратын жоспарым да бар. А бұған дейін үйдің шаруасын өзім істейм, үйімді өзім жинайым. Сосын жаяу жүрім кешке қарай. Мүмкіндік болса, уақыт жетіп жатса, қай мамандықты қосымша оқып алар едіңіз? Ағылшын тілінің мамандығы. Одан басқа тағы ма? Дизайнерлық мамандықты оқып үйренер едім. Сіздің түстеріңіз орындала ма? Көбінесе аян түстер болады. Осындай бір қызметке көтерілерде осындай кісіні көрдім, осындай нәрсені көрдім деп айтып жатады. Көрген түсімді сол бойы ұмытып қаламын. Сериал тамашалайсыз ба? Тамашалаймын. Қаншалықты мысалы сериалдар, қазір бізде не көп сериал көп, е? Осы сериалға кеткен уақыт зая кеткен деп есептемейсіз бе? Мен тек кешке қарай өзім бір ұнататын бір тарихи сериал болса қараймын, ал ана бір кәріс түрік ондайларды көп қарамаймын. Көп қарамайсыз, бірақ қарайсыз, е? Жоқ, оны қарау үшін бір қарасаң қоймастан қарауың керек қой. Сондықтан бір қараған кезде мағынасы шамалы не болса, уже қарамай тастай саламын. Сіздің оқыған соңғы кітабыңыз? Осы кітап оқыдым. Шлюпка деген, Морган деген ағылшын жазушысының. Жақында ғана Қазақстанның мемлекеттік жаңағы егері, мына Қадыр Мырзалы әлінің еске алу кеші болды. Сол жерде сол кісінің бір кітабы қолыма тиді, афоризмдер. Сол кітапты оқып отырып, әз қарап. Сіз қаншалықты қырағысыз? Сіз адамдарды тани білесіз бе? Адамдарды тани білем. Бір көргенде. Сезім, бір сезімім бар. Алдамайды, біле қойды. Кесіп алдамайды, иә? Иә, алдамайды, иә. Өмірдің сценарийі өзіміз қалағандай болмаса, не істеуіміз керек? Енді болмады деп, жер табандап жатып, жылауға салмауымыз керек. Қалай болғанда да, соны жақсарту бағытында басқа жолымен болса да күресуіміз керек. Нені кешіре аласыз? Жалпы енді кешірімді болған жақсы. Ал нені кешіре алмайсыз? Жалпы бір сатып кеткен адамды көп кешіре алмаймын. Адамның сыртынан әңгіме айтып, не болмаса бір мәселеден ол сатып кетсе, оның екінші жолы ол адаммен, мен жалпы ол адамды өзіме болады ғой бір. Жақындатпауға тырысасыз ба? Жақындатпауға тырысам, өзіме бір керек деген адамдардың тізімінен сызып тастаймын. Ал сіздің жаңа тізіміңізде керек деген адамдар үлкен тізім бе, қысқа тізім? Енді көп, тізімі көп, жалпы анадай адамдар енді өте көп. Қара тізімді көп па? Бар ма? Бар. Сіз ұялатын қылық бар ма? Қадам? Ондай қателік жасамадыңыз? Есімде жоқ. Аузыңызға құм құйылғандай сөйлей алмайтын сәт бола ма сізде? Болады. Кімдердің алдында? Ол енді өзіңнен бір жаңағы біліктілігі жағынан, білімі жағынан, интеллект жағынан өте бір білімпаз адамдарды мен кездескен кезде, мысалы, мен сол адамдарды тыңдағанды жақсы көрем, оның өкісілердің алдында сөйлегеннен көр. Қазір қалтаңызда қанша ақшаңыз бар? Бар ақшам. Жеткілікті? Жеткілікті. Тек бір ғана жанды сүйіп өтетін бізде сондай тұрақты азаматтар бар. Сіз солардың санатында барсыз ба, жоқсыз ба? Білмеймін. Сізге кедергі келтіретін не бар? Қай мәселеде? Кедергі жасайтын бір мінезім бар деп есептеймін. Мінездер көп шығар енді, таза бір идеалды адам болмайды ғой. Мен мысалы кейбір бір мінезім бар. Пока өзім салмақтап, екшеп, текшеп отырған кезімде кейде, мысалы бір моменттер кетіп қалады да, мысалы айтатын мәселені, соны талдап айтайыншы, соның әуелі жан жағын екшеп, текшеп, анализ жасап барып айтам деп жүргенімде уақыт өтіп кетеді. Ал тек ойыма келгенді сол ойда айтып тастауға, аналитика жағынан көп жасаған жақсы көріп, соны мен уақыт өткізіп аламын. Ұшақ ауыз сөзбен өзіңізді суреттеп беріңізші. Қарапайымдылық. Көпшілдік деп айтуға болады. Көп адаммен былай қарым қатынас жасай аламын. Сосын еңбекқорлық бар. Сізге сенуге бола ма? Болады. Сатпайсыз? Сатпаймын. Құпия сырды сақтай аласыз ба? Сақтай аламын. Айтылған, осы уақытқа дейін айтылған әңгіменің қанша грамы өтірік? Өтірік болған шығар енді.
Қанша грамм? Шама келсе шын айтуға тастым. Бірде бір өтірік қосқан жоқсыз ба? Қосқан жоқпын деп ойлаймын. Ал өзіңізді қай гүлге теңейсіз? Ұқсатасыз. Сирен деген гүл бар ғой, оны қазақшасы білмеймін қандай екен. Мен де білмейді екен. Сол гүлді жақсы көрем жалпы өзім. Бірақ оның мінезім ұқсай ма, өзім ұқсай ма білмеймін. Бірақ мен өзім сол гүлді жақсы көрем. Ерте көктемде шығады. Есі сондай керемет. Есі керемет, өте тікенегі де жоқ. Бойы бар. Түсі де? Түсі де мен келеді. Менің сүйікті түсім. Гүлнар ханым, бізге студиямызға уақыт бөліп келгеніңіз үшін үлкен алғысымды білдіремін. Жалпы, енді өтірік қосылған жоқ деп айтып жатырсыз ғой, бірақ сізді жақсы танитындар, сізді жақсы білетіндер бұл сұхбатты, бұл сырласуды көргеннен кейін өз бағасын бере жатар. Жалпы біздің көрермен бере жатар бағасын. Қадірменді көрермен, біздің сырласуымыз осымен тәмам. Келесі эфирде кездескенше.